Демографиялық дүмпі межелі мақсат болғанымен ұлт денсаулығы оған тежеу болуы мүмкін. Әсіресе ерлердің белсіздігі өршіп тұр. Бүгінде қазақстандық отбасылардың 16%-ның бала сүйуі арманға айналған. Медицинадан әлеуметтік демографиялық мәселеге асқынған ерлер денсаулығы туралы тілшіміз Гүлназ Қабидоллақызының бейне сюжетін қорытынды жаңалықтардан көре аласыздар. Батыс Қазақстан облысы елімізде медицина саласын толықтай ақпараттандырған аймақтың бірі. Жаңа жылдан бастап өңірдегі екі емдеу мекемесі облыстық клиникалық аурухана мен нөмір үшінші емхана электронды денсаулық төлқұжаты жүйесін енгізбек. Қанатқақты жобаның басты артықшылығы сырқаттар туралы барлық мәліметті бір электронды базадан табуға болатындығында. Яғни науқастар енді бұрынғыдай тіркеу бөліміне келіп, амбулаториялық карталарын іздеп әуре сарсанға түспейді. Дәрігерлер де қағаз бастылықтан құтылады. Ортақ дерекқордағы ақпарат арқылы диагноз қоюда жеңілдейді. Келер жылдың соңына дейін облыстағы барлық емдеу мекемелері жаңа жүйеге көшірілмек, ол үшін шалғай елді мекендерде ғаламтор байланысын жақсарту көзделген. Жаңа жүйенің артықшылығы көп, яғни дәрігерлер сырқат сырқ туралы мәліметті компьютерден алдын ала біліп отырады. Бұл уақыт тоздырмай жедел ем көрсетуге мүмкіндік береді. Қазір біз әр емдеу мекемесіндегі ақпараттық дерекқорды интеграциялауға кірістік. Ол үшін басқарма жанынан арнайы жұмыс тобы құрылды.